Қазақша болмай ма? Онша емес. А? Онша емес. Тұрсып көрек қазақша. Если болмайатса, болмайатса орыс тілінде, иә? На русском же можно говорить? Қазақша сөйлей аласыз ба негізі? Вообще, ноль. Қандай кітаптар оқисың? Graffiti Falls. Қандай? Graffiti Falls. Ахас. Ол не ол, не жайында? Мультик. Мен қазірден бастап экшн, боевиктер, мстители сияқты фильмдерді көре бастадым. Қазақша контент. Қазақша контент вообще көрмейм. Не себепті? Ну, себепті қазіргі заманда қазақша контент қатты дамытқан емес, сондықтан ол кішкене қызықты емес маған. Бүгін балаларды қорғау күні, иә? Иә. Қалай ойлайсың, мына жерде ескерткіш ашылайын деп жатыр. Балаларды қорғау күніне орай Қазақстанда балаларға арнап қандай ескерткіш, қандай кейіпкерге ескерткіш орнату мүмкін? Қалай ойлайсыз, қандай ескерткіш? Алтын, ой. А? Как, я забыл, как называется. Шарах, ой, как? Шарах ужа, что ли, или я не знаю. Меня там кожа. Кожа, да? Кожа. И сердце. Қазақстанда баланың кейіпкері ең танымал бала кейіпкер. Қазақ тарихын білесіз ғой? Ну, не сильно, но... Аса қатты білмеймін, үйренуге тырысып жүрмін. Қалай, не сильно деген қалай? Ну, я... Қазақ тарихын аса білмеймін. Не себепті? Не сильно. Мектепте оқытпай ма, әлде ол неден болған, не үшін? Я просто... Мен қазақ тарихын оқуды аса жақсы көрмеймін. Серьезно? Да. Неге? Не интересно. Менің атым Қожа, кейіпкерлері Қожа болсын, Жақадыр болсын. Қаншалықты актуалды? Яғни мен жаңа 13, 14, 15 жастағы қыз жігіттерден сұрап жатырмын да, бірталай қазіргіні біле бермейді екен. Бұндай кейіпкер үлгі болу керек. Батыл бала, өжет бала. Менің атым Қожа, сіздердің енді балалық шағыңыз. Мен азанда 9-дан бері Қожаны күтіп жүрмін. Тошын енесін айтпады да, осы жерде Астанадағылар пәлен жерде болады деп. Азан ма немерелерім, балдарымды ұятып алдым да, жүріңдерші Қожаның бүгін не сашылады екен ескерді дедік. Неге апа сонша құмарсыз? Жоқ, ол балалығымыздан келе жатқан Қожамыз ғой дедім да. Сіздер өзіңіз кішкентай болған кездер ғой. Иә. Қожаны қалай көрдіңіздер, бір күн сайын қайталап, жыл сайын қайталап көретін шығар? Қожа болады бүгін телевизорда деген кезінде. Барлық нәрсені жиыстырып қойып соған қарайтын едім. Қожадай болды. Бір баланың немерем атын Қожа қойған. Көрдіңіз бе, неге Қожа қоясыз дейді да? Жоқ, ол жақсы адамдар. Мына ескерткіш көрген көру арқылы мына келген балалар, сол менің атым Қожаны оқымағандар көп қазір мыналар. Солар оқуға талпынады деп ойлаймын мен. Бұл ана әдеби кейіпкерді еске түсіру арқылы кітабетке түседі. Кітабетке түскен соң авторы еске түседі. Ар жағында оның қазақ тұр, қазақ балалар тұр, қазақ ауылы тұр. Кісеңіздер, құрметті қонақтар, қошеметтеріңіз болса. Жақсы апа, рахмет қазір. Бағанағыда да сөйтіп. Жақсы, рахмет әже.